Алматы облысында елбасының болашаққа көзқарас, қоғамдық сананы жаңғырту атты мақаласындағы міндеттемелер мен үш тұғырлы тіл бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында Slice of English жобасы жүзеге аса бастады. Облыс ішкі саясат басқармасының бастамасымен қолға алынған бұл жоба мемлекеттік қызметкерлердің шет тілін меңгеруіне арналған. Жаңа әдістеменің бір ерекшелігі қызметкерлер тіл үйренуге арнайы сағат бөліп, уақыт шығындамайды. Күнделікті жұмыс барысында қолданылатын сөздерді үйреніп, сөзді қоры молайтуына мол мүмкіндік жасалған. Көрнекі ақпараттандыру әдісі арқылы олар өздерінің теориялық білімінде арттыра түседі, дейді жоба авторлары. Бізде ішкі саясат басқармасының қызметкерлері және бұқаралық ақпараттық қызметкерлері болып табылады, яғни тілшілер. Қазіргі таңда бұл эксперимент ретінде жүргізіліп отыр, яғни Алтай көлемінде бұл жоба өзінің нәтижесін берсе, басқа мекемелер мен басқа басқармаларда осы жобаны іске асыру жоспарланып отыр.